Павлодар облысы Железин ауданында салынатын мектептің жобасы күдік тудырады. Шағын мектеп үшін 750 миллион теңге өте көп қаржы дейді депутаттар. Онымен қоса жобалық сметалық құжаттамасы да көрсетілмегенін тіпті құрылысты жүргізетін компанияның да тарихы көмескі. Ал облыс билігі болса мектепті саламыз деп табандап отыр. Бүгін оның іргетасын да қалап жіберді. Мәселенің мәнісін аймақтағы тілшіміз айтып берсін. Павлодар облысында 3 апаттық мектеп бар. Баянауылдағы Қаражар мен Павлодар ауданындағы Сычевка ауылында құрылыс басталып кетті. Үшіншісі Железин ауданының Майсеевка елді мекенінде бой көтермек. Мектептерді жекеменшік компаниялар салады. Сосын оның әрқайсысын 750 миллион теңгеден әкімдік сатып алады. Небәрі 50-ден аса оқушысы бар ауылдар үшін соншама қаржыға мектеп салу кейбір депутаттардың көкейіне күдік ұялатты. Біз мектеп салуға қарсы емеспіз. Бірақ бұл мектепке бөлініп отырған қаражат сомасы өте үлкен. Бұл күдік тудырып отыр. Және тағы бір күдік тудырып отырған нәрсе, сметалық құжаттар бізге көрсетілген жоқ. Және екіншіден, бұл мектепті салатын компания күдік тудырып отыр бізде. Өйткені, былтырғы жылы 8-ші жыл кезінде аукционды жеңіп алған, бірақ бұл компания сол аукционға дейін 3-4 ай бұрын ғана құрылған компания екен. Железин ауданының Майсеевка ауылында небәрі 293 түтін бар. Апатты жағдайдағы 9 жылдық мектепте 51 оқушы тәлім алады. Алайда әкімдік мемлекеттік сатып алу конкурсын жариялап, құрылыс жүргізгеннен гөрі жеке компанияға салдырып, содан сатып алғанды жөн көріп отыр. Стоимость никто не придумывает. Ғимараттың бағасына келетін болсақ, бағасын ешкім ойлап таппайды. Баға құжаттама арқылы шығады, ол мемлекеттік сараптамадан өтеді. Заңмен дайын нысандарды сатып алуға болады. Бұл тәжірибе облысымызда қолданылып келеді. Ары қарай да қолданылады. Егер біз мемлекеттік қаржы арқылы конкурс жарияласақ, жауапты мердігер келеді дегенге кепіл жоқ. Облыстық мәслихаттың сессия жұмысына қатысқан аймақ басшысы мектептерді салу туралы мәселенің әлдеқашан шешіліп қойғанын аңғартты. Тіпті материал эфирге дайындалып жатқанда Асайын Байханов Железин ауданына барып аталмыш мектептің қазығын қаққаны туралы ақпарат жетті. Бір айта кетерлігі, осыдан 5 жыл бұрын Екібастұз ауылдық аймағында 100 оқушыға арналған 613 шаршы метрді жаңа мектепті салғанда 56 миллион теңге ғана жұмсалған. Есенбек Санатұлы, Қайрат Алпысбаев, Атамекен Бизнес, Павлодардан.